Таза Қазақстан акциясы аясында елордалық еріктілер электромобиль жүргізушілеріне тәтті таратты. Экологияны қорғап, оны сақтауға үлес қосқан азаматтарға осылай алғыс білдірді. Елде мұндай көлік түріне сұраныс бір жылда айтарлықтай артқан, саны өткен жылмен салыстырғанда 3 есе өсті. Қазір жанармайсыз жүйткейтін 3,5 мыңнан аса темір тұлпар бар. Таза Қазақстан акциясы аясында электромобильдердің жүргізушілеріне осы кішкентай сыйлығымыз беріп жатырмыз. Барлығы қоршаған ортаның бастауынан қорғауға үлес қосқаны үшін біз олардың шын жүректен алғысымызды осы кішкентай шоколадпен білдіріп жатырмыз.